Сәлеметсіздер көрермендер, бүгін сіздермен Қазақстанға да келіп жеткен Мэтт Ривздің Бэтмен фильміне шоу жасаймыз. Слухи о тебе не врут, так ведь? Быть может, мы не такие уж разные? Кто ты на самом деле? Фильм 2020 жылдың тамызынан 2021 жылдың 13 наурызына дейін түсірілді. Басты рөлді соңғы жылдары аса танымал Роберт Паттинсон ойнаса, басқа әйел рөлін Зои Кравиц сомдады. Басқа танымал актерлерден Энди Серкис, Колин Фаррелл және де Пол Дананы атап кетсек болады. Фильмнің бюджеті 185-200 миллион шамасында. Мэтт Ривздің Бэтмені біз үйреніп қалған супергеройлық фильм емес, керісінше детектив және де өз жанрына лайықты детектив. Фильмде маңызды тақырыптар көтеріледі. Полиция арасындағы коррупция, кедейлік, сыбайлас жемқорлық және де биліктің жазасыздығы. Салыстырмалы тұрғыда бұл туынды ең алдымен өзінің антуражы тұрғысында Дэвид Финчердің фильмдеріне ұқсас. Фильм керемет, мінсіз емес, бірақ ол өте жоғары деңгейде түсірілген және де айтып кететін көптеген плюстер бар. Жақсы жақтардан бастасақ, кейіпкерлер, актерлер, визуал және атмосфера мен ойымша киноның ең тартымды жақтары. Персонажлар антуражға керемет үйлесім келеді. Роберт Паттинсонның Бэтмені ақылды, агрессивті, батыл, бірақ та депрессивті, көпшіліктен қашқыш және аңғал деп айтсақ болады. Оған қоса өзінің тәжірибесіне байланысты қателіктерге көп жол береді. Паттинсон Бэтменнің рөлін жеке өзінікі ете алды. Оның бейнесі біз бұрын көрген Бэтмен нұсқаларынан өзгеше. Басқа актерлер жайында оң пікірлер айтпасқа болмайды. Селина Кайлдың кейіпкері керемет жасалған. Айрықша олардың Паттинсон мен химиясын атап кету керек. Ал пингвиннің рөлін ойнаған Колин Фарреллді кіреген білу өте қиын. Әйткенмен фильмнің басты антагонисті Пол Дана сомдаған жұмбақшыға ерекше назар аударылады. Актер қоғамға ашуланған және өзінің іске асырылмаған қабілетінен көңілі қалған психологиялық тұрғыда шаршаған және жоғалған адамның бейнесін шебер бейнелей алды десем қателеспеспін. Киноның техникалық бөлігі өте жоғары іске асырылған. Операторлық бөлігінен сценалардың қойылымы мен саундтрегіне дейін. Эстетикалық тұрғыда Бэтмен шынымен де үлкен экранда көруге тұрарлықтай етіп түсірілген. Костюмдердің дизайны, әсіресе Бэт костюмінің ерте нұсқасы Ноланның гиперреалистік стилінде жасалған. Оның костюмін қарапайым, қолдан жасалған киімдерден құрастырған тәрізді көрсету мен ойымша ұтымды болған. Бұл мысық әйелге қатысты. Оның классикалық латексқа киіндіріп, басына мышық құлақтары бар балаклавамен киіндіру де мен ойымша жақсы үйлесім тапқан. Қорытындылай келе, Ривздің Бэтмені Ноланның Темный рыцарь сияқты супергеройлік фильмде революция алып келген жоқ. Бірақ режиссер Брюс Уэйннің оқиғасын басқа жанрға шығаруға, экшн емес, өзекті тақырыптар мен кейіпкерлерге бағытталған ерекше эстетикалық туынды жасауға тырысты. Мен бұл фильмді детектив, триллерлерді ұнататын адамдар мен әлбетте Бэтменнің жанкүйерлеріне міндетті түрде ұсынамын.